Соңғы бірнеше жыл ішінде ескі көліктер мен техникаларды утилизациялайтын зауыттар жұмыс істемеген. Өйткені жасыл даму акционерлік қоғамы күні бүгінгі дейін оператор роптың функцияларын қабылдап бітпеген. Сондықтан кәдеге жарату зауыттарда тұралап қалған. Жасыл даму төрағасы Ержан Сәрсенбайдың айтуынша, оператор роп өз бетінше қызмет етіп тұрғанда шамамен 100 мыңнан астам автокөлік кәдеге жаратылыпты. Бірақ бұл міндет жасыл дамуға өткен соң бәрі тоқтатылған. Себебі алдымен бұрынғы оператордың қызметі тексеріліп, сәйкестендіріліп, мемлекет меншігіне алынуға тиіс болған. Демек, осыдан соң компанияның жұмысы заңмен реттеледі. Ал экология министрі Ерлан Нысанбаев қазір утиль алым зауытын мемлекет меншігіне беру ісі жүргізіліп жатыр деді. Сондай-ақ министрлік қара металды жинау және қайта өңдеу нарығында монополия болмас үшін жаңа утиль алым бағдарламасын әзірлеп қойған. Соған сәйкес кәдеге жарату қызметін ұсына алатын кез келген бизнес өкілдері үшін жаңа мүмкіндіктер пайда болғалы отыр. Возврат осуществляется. Егер адам өзге елге қоныс аударып, көлігінде ала кететін болса, оған кәдеге жарату алымы кері қайтарылады. Бұл норма кодексте қарастырылған, бірақ тәртіп сақталуға тиіс, яғни төлем жасалған сәттен бастап шамамен бір жыл өтуі керек. Себебі қайтаруды шектейтіндей ереже бар. Егер біз салық төлеп, есебін өткізіп қойсақ, қаржы қайтарылмайды.